Ассалаумағалейкум, жігіттер! Сіздермен Қазақша Вайндар. И достар, мен бүгін сіздерге қосымша ақша табу жайлы түсіндіретін боламын. Короче, Глобус деген сайт бұл. Қазір түсіндіріп кетемін дұрыстап. Келесі видеода қалай регистрация жасау керек екенін көрсетемін. Міне, Глобус деген, Play Markеттен басасыздар. Міне, «Пригласить друга». Сосын мына жақтан ВК-ға, Ватсапқа адамдарға жібере саласыздар. Менде қазір екі адам бар командамда. Финанс, мінекей, 1225. Короче, осы осындай. Мына жаққа настройкадан бірдеңе істеп жіберейін. Қазір осыны қосамыз. English, қайтадан русский болды. Короче, мына жерге «Ожидаем рекламу», «Есть реклама» деген кезде, соны көріп, иксті бассаңыздар, сізге ақша түсіп отырады. Ал сіз командаңызға 20-30 адам жинасаңыз, күнде 1 доллардан таба аласыз. Анау әшейін аз доллар, өйткені менде екі ақ адам командамда. Сосын бонус 5 доллар береді көп адам жинасаңыз. Бұ да картаға, и вебманиге, и телефонда единицаға, PayPalға аударуға болады. Сол енді, міне, мен көрген рекламалар сол келіп тұрады енді өйстіп. Ал регистрация, ай, сайт осы жақты басамыз. «Сайт» деген тұрады, сайтқа кіреміз. Глобус Интерком. «Добро пожаловать в Глобус». Үш сызықты басамыз. Осы сызық қазір. Менікі команда, финанс, бәрі бар. Статистиканы бассаңыз, мысалға, «Выплата» деп тұрады. Бұл әлем бойынша тапқан адамдар ақшаны. Общая сумма қазір Глобуста адамдар кіріп жатқан көп адамның ақшасы 942 676 адам. Міне, осы жыл аралығында көп ақша тапқандар. Міне, че-то менде загрузка жай істеп жатыр. Мінекей, қазір ашылады. Міне, Сергей Бойчик деген ең бірінші тұр. Короче, мынау миллион ғой. Короче, дұрыс көрінбей тұр қазір. Міне, бір күнде, 13 сағатта тапқан ақшалар. 13 сағатта, ойлаңыздар. Міне, Шолпан Арыстанбеков деген қазақ, бұл қазақ адам 17-орында тұр. Ойлаңыздар, 17-орында. Көбінесе орыстар бұл жақта. Александр Петрич, бұл да Қазақстанда тұрады екен. Сол, короче, астыға түсе береміз, өйстіп шыға береді өйстіп. Міне, қазақ аноним дейді, 16 сағаттың ішінде 1 долларға дейін тапқан. Короче, осы менің командама тіркеліңіздер, описаниеда болады. Короче, Ватсабыма жазыңыздар. Сол, ал енді видеоны лайк басамыз, каналға тіркелеміз. Сау болыңыздар.